видеомды көрген кезде бірден ойлауға болады, мен ауылдамын. Сондықтан біз қазір Өзбекстанға барайын деп жатырмыз. Сол жақта бәрі білмеймін, көреміз қандай болатын. Сонымен бірге кеттік. Сонымен біз қазір Өзбекстанға барайын деп жатырмыз. Сонда той болады, керемет. Негізі біз сонда осы үшін келгенбіз. Сонымен біз мұнда үйге келдік. Мұнда Өзбекстанда негізі күн ыстық, сондықтан да қазір очкимен жүрміз. Астананың ауа райына үйреніп қалған соң достар, қазіргі таңда біз Ташкентке барайын деп жатырмыз. Біз сол жақта метроларды көреміз, зоопарктерді көреміз. Әрине, мен сіздерге видео істеймін. 92 мың сум, бірақ біздің теңгемен аударған кезде бұл 4000 теңге. Күшті, иә? Бұл Өзбекстан паркі. Мұнда айнамен арасы. В этой игре окрыляют не слова, раны. Здесь только слабость прочнее стали. Это сильнее, чем тайфун и цунами. Сонымен біз қазір бір аттракционға міндік. Айналатын. Мұнда бір жақсысы, мұнда бәрі арзан. Егер мұнда сумен 3000 сум, былай егер оны теңгеге ауыстырсақ, онда бір аттракцион 100 теңгеден тұрады. Ең қымбат аттракциондар 200 теңге. Болды. Бал-бұл жайнап жаным, жүрші қасымда. Бақыт сыйлап таңым, сендей асылға махаббатың. Адал болса егер жан сырыңды менен жасырма. Армандарға алыс бірге жетейік, жоққа сабыр барға шүкір едейік. Хақ жолымен жүрейік парыз еткен адалдық. Біз қазір жаңа зоопаркқа кірдік. Мен сіздерге қазір көрсетемін, қандай керемет жануарлар мұнда бар. Қояндар. Мен жылым. Бұл тиын. Бұл хомяк. Тышқандардың бір түрі. Тышқан бұл қоян. Қояндардың балалары. Тасбақа. Акула. Өкінбей өтіп кеткен күндерге, жүріп өткен кеше екеуміз бірге бізді күтіп тұр ғой бақыт алдан үміт.
Змеище. Сетчатый питон. Ужас. Вот это да. Что аты қандай бұның? Питон? Питоны? Питон сетчатый. Екеуі не? Біреу детеныш, да? Детеныш емес, екеуі пара. Саламандра. Бұл маймылдар. Ташкентский зоопарк. Шаршағанша. Хватит болды. Кик. Ой, қашпасайш. Бала маймыл ма? Сидор, қараш. Қараш. Ой. Бұл қасқыр. Бұл жолбарыс. Кішкентай екен, үйге біреуін апарып алсаң ғой, аю отыр партада. Біреу шомылып жатыр ма? Қандай әдемі. Мына шомылып жатқан. Кішкентай шомылып жатыр. Баласы. Аю отыр партада, екі қолы қалтада. Қай бұл кісінің? Павлин құсы. Әдемі сондай. Сонымен біз қазір осымен аралап болдық. Біз қазір Қазақстанға барайын деп жатырмыз. Өзбекстаннан өтіп. Бәрін біткен жоқ, біз жалпы арғы жақтарда піл бар, тағы да арқан бар, көп жираф бар, зебра бар. Бірақ уақыттығы сонымен біз Қазақстанға барып келеміз. Біз тамақтануға келдік қазір. Просто түсінбейсің да, вроде Тамақтарым бар. жетпей қалмасын дейсің, былай қарасаң, ол несі, неше Мына жақтың болты көк де қазір. Мына жақ суық, жаңбыр жауып жатыр. Осымен біз Ташкенттен үйге келдік. Егер сіздерге ұнаса видео, онда видеоны лайкты басуды ұмытпаңыздар және каналға жазылыңыздар. Сіздермен болған мен Іңкәр. Келесі көріскенше сау болыңыздар.